әзірліктерің қалай? Қанжыға қанды болу шарт. Бәрі дайыр, ханием. Анау екі сұлтан бұл жолы тірі қайтпау тиіс. Қанды басың бері тарт. Қайтпайды, ханием. Ойраттар сіздің жауабыңызды күтулі. Ойратқа өзің аттан. Шайбан шақ, өз темірге мәміле шарттарды қайта қарағысы келеді. Ал анау екі сұлтан тағы да айтам. Бүгінгі аңшылықтан қайтқан күнде де тірі қайтпау тиіс. Хан кеңесінде бұл екеуіне орын жоқ. Осыдан 30 жыл бұрын Әбілқайыр Шайбани сығанақ тағында отырған ақорда билеушісі Барақ ханды Ноғай мырзаларының қолымен өлтіртіп 17 жасында тақ иесі атанған еді. Өз заманында ұлы далада Әбілқайыр ханға теңгелер патша болмады. Мәуереннахрға жорық жасаған сапарында Әбілқайыр хан Самарқант әмірі Ұлықбектің қызы Рабия бегімді төртінші әйелдік қалды. Сөйтіп ол темір әулетіне күйеу болып, Мәуереннахр әмірлерімен одақтасты. Сізге таққа отыруға болмайды. Хан атаңыз көрсе ұят болады. Тұра қойыңыз. Меймандарды қарсы алуға әзірленіңдер. Хан ата, қазақтарың келді. Қайдар қарағым, қонақтарды барып қарсы ал. Ассалаумағалейкум, ханием. Армысыз Алдияр. Уағалейкум, ассалам, төрлетіңдер. Ал, сұлтандар, саят сәтті өтіп, мол олжоға кенелейік. Бәрекет, айтқаныңыз келсін. Ханием, мені мынау құмай таза, атақты қара жебенің тұқымы. Алдынан жүгіргенен құтылып көрген емес. Қара жерде қоянды шалмай алады. Қызығын өзіңіз көріңіз, ханием. Алдияр тақсыр, мына бір құсты өзіңізге тарту өткелі алып келдім. Нағыз темір тепкін, қанды көздің өзі. Қабыл алыңыз. Сый сияпаттарың алды разы болсын.
Армысыңдар, Айымбике? Жаханбике? Армыс. Жәнібек, Жаханбикен қарға ұнаған түлкіде құлпырып кетіпті ғой депті. Жаханбике құлпырса, елінің қызы ерінің жары болған соң құлпыратты. Бірақ сіздің Рабияңыздың да хор қызынан қай жерігім? Үріп ауызға салғандай сұлу емес пе? Алдияр Тақсыр, егер рұқсат етсеңіз, мына бір сұңқарды Рабия бегімнің қолына қондырсам ба деп едім. Рұқсат. Мұның аты Сонбалақ. Бәрекелді. Бүгін бір қарық болатын болдық. Жаңа көрдім, қағушылар әлекедей жалаңдайды. Тосқабылдағы мергендер де шетінен сентір мен атайындар. Көк жендет. Әй, мә, е бол. О, о, Шахмұхамет бауырым. Қош келдің, Қасым. Армысың? Амансың ба? Аманшылық. Жүр, мен саған бір қызық көрсетем. Жүр, жүр, жүр. Сен өзің бұрын тірі арыстан көрпең? Жоқ. Кітаптардан суретін көргенім болмаса, тірі арыстан көрген емеспін. Бұл парс шахының менің атама беріп жүрген тартуы. Тірі арыстанды менің де алғаш көру, шынымды айтсам. Жер. Әй, әкел найзаны. Жүр, мен саған тағы бір қызық көрсетем. Жүр, жүр, жүр. Жүр, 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 жүр. Жа, енді мәжілісімізге көшейік. Алдағы күндері сырдың арғы бетіндегі әмірлерге бағынышты қалыларға жорыққа шығамыз. Керей Жәнібек, екеуіңнің ойларыңды білгін біледі. Керей жасың үлкен, әуелі сен тыңдайық. Елғы ойраттан болған ойраннан кейін халыққа жорық емес, тыныштық керек дер едім. Соғыстан қажыған жұртты қайтадан жорыққа көтергеніңіз қалай болар екен? Қазір жұрт Құдайдан тек тыныштық тілеп отыр. Қалағандары бейбіт өмір. Оның үстіне үнемі жеңіс бола бермейді, хан ием. Соғыс деген бүгінгідей сейіл құрып, арыстан өлтіріп қайту емес қой. Сен не? Менің ана Үлімгірдің қарақшысы. Өз темір кәпірден бір мәрте жеңілгенімді бетіме салық қылып отырсың ба? Хан атамның тұлпары, құла жеке, үстіне жан баласын мінгізбей, шу асау. Бірақ қарада тұр, мен оны қазырақ бастықтырып алам. Тақалмаңыз, бұл атханнан басқа тірі жанды маңына жуытпайды. Жығып кетеді, асауға сенім жоқ. Ә, сорлы. Кетші жағылас мен. Алдыңда. Тақ, мұрагер. Хан тұрған білемісің? Басын шауып тастайын болсы.
Егер бір бәлеге душар болып қалсаңыз, онсыз да басым шабады. Көзсіздікке бармаңыз. Мұндай асаулардың талайын езуін тілген. Қорқат деп пен. Шақымқамет, жаңағың өсіз. Алдыңда қайдарағың тұрғанда қайтып қан болмақсы. Сонда? Хайдар тұры тұрғанда саған жол жоқ дейсің қоғасым. Бірақ хан атамның ойы олай емес. Ол маған түбінде ұлы хан сен боласын деп талай айтқан. Ылғи арқамнан қағып мақтап отырады. Ал Хайдарға ешқашан олай деген емес. Өйткені ол бос білбеу, ынжық. Жәдігім тірі кезінде әкем екеумізді үйді бөліп жарман. Ешқашан алып көрген емес. Ей, қойшай жаман әкеңді мақтай бермей. Ол да саған өзімнен кейін хан боласын дейтін шығар. Хан болуға көңілі кетіп, таққа құмартып жүрген көрінеді ғой. Сен не деп тұрсың? Әкемде ондай ой атымен болған емес. Аузыңа ие болып байқап сөйле. Мен бәрібір хан боламын. Ей! Ей! Шахмұхаммед, Қасым! Неге дауласып жатсыңдар? Мына ғой, бесіктен бел шықпай жатып, хан болам деп қоймай жатқан. Өтірігіне береке берсін. Мен олай деген жоқ. Мына сөзіңді әкем естімесін, ұқтың ба? Хан. Жәнібек Сұлтан, сен не дейсің? Шыңғыс тұқымына лайық сөзді мүмкін сен айтарсың. Алдияр тақсыр, өткен ұрыста қаншама сарбазымыздан айырылғанымызды білесіз. Менің ұлым Жәдікпен сіздің балаңыз Шах-Будақ сол шайқаста ажал құшты. Керей ағам екеуміз өз темірден әрең дегенде сығанақты алып қалдық. Біз мына жақта ойратпен алысып жатсақ, қастан шықпағыр біреу Ақжол би мен қобыланның арасына от тастап айдап салған. Соның кесірінен әскеріңізге жүк түсті. Өштескен екі сардардың сарбаздары бір-біріне қылыш көтеруге дейін барды. Ақырында біз көмексіз қалдық. Тұңғыш келмеді, хан ием. Мүмкін Ақжол би мен қобыландыны шағыстырған адамды сіз білетін шығарсыз. Қобыланды айтқаныңызда екі етпеуші еді ғой, хан ием. Мұның мен не айтқым келді сонда? Бабамыз Шыңғыс, мен күншығыс пен күнбатысқа дейін қанатын айқара жайған айдаһармын. Ал менің арыстандай айбаттылдарым қағанатымды өзінің қаһарымен тітіретіп басқарады. Немерелерім жолбарыстай қайратты болар. Ал олардың ұлдары аш қасқырдай жортып жүріп, мен құрған мемлекеттің туын жықпас. Алайда кейін ұрпағым шибөрі қорқау қасқырға айналып, қағанатымның ара дарасын шығарар деген екен. Қараңдар! Қалай екен, а? Қатырам, а? Хан ата, қалай екен? Мені алдым бастықтырып! Әй, біз ұғымай, тартпай еткір! Қалай екен, хан ата! Мені алдым! Оқсамасаң, тұңмағыр! Ha ha ha.
деген мен оң шешім қабылдадым. Егер Өстемір сендерді талқандаған жағдайдың өзінде, мен оған сығанақтың түбінде бәрібір тойтарыс берер едім. Ештең етпейді. Әзірше Өстемірмен бейбіт келісімге келе тұру керек. Оған дейін сыр бойындағы қалаларды басып алып, солардың есебінен әскерді күшейтем. Ал сонан соңға менің ісім ойратпен болсын. Хан ием, дабыл қағылып жатыр. Ау басталды. Атқа қоналық. Ау? Атқа қоналық. Sultan, mınau meniñ sizge tartuğım bolsın. Atam Әмір Темірдің kitabı, akem Ulıqbektің kitabxanasından. Sizdey sultanğa nağız kerek dünye. Сақ болыңыз. Алла жар болсын. Әумин. Алла разы болсын. Бала кезімде кім сенгіш аңқау едің? Әлі сол қалпың. Өзгермепсің. Солай ма? Егер қажет болса, сон балақтың томаға сыпырып қоя бер. Хабарын содан білермін. Алла жаса әлі көрсерміз. Тек сақ бол. Мен өлімге кетіп барышына жоқпын ғой, Рабия. Саят құрып көңіл көтіріп қайтамыз. Бәрі сәтімен дегендей. Неге сол жүрегіңізді? Жүрегім бір сұмдықты сезеді, Жәнібек. Тағы да айтамын. Бүгін тымсақ бол. Бәрі сәтімен. Уайымды ма? Көріскенше. Атта кел. Жәнібек! Thank you.
Arslan menike! Bayza kayda! Bayza verinler! Hiç kimse kalmasın! Özüm varam! Құлай сақтады ауа, хан ием. Бекір. Кірістім. Өзім ақ. Жай ғайсын едім. Деген мен ризамын. Әлер жаның барында кім жұмсады? Айт, кім? Кім жұмсады? Айт деймен саған! Айт деймен саған! Кәне айт жаның барында! Мұндайлардың сазайын осылай беріп көрек. Мен өлімнен құтқарғаныңның қарымтасы. Осы мен екеуіміз есеп айырыстық қой деп ойлайым. Аңшылықта не болмай дейсің? Ондай-ондай болмаса, несі аңшылық?
Kulajekey kayda. Dur. Allah'jar! Allah'jar! Haniyem arslan öldürdü! Ey zigitler! Haniyem arslan öldürdü! Haniyem, anadıstan iki adamın ölügün tavu olduk. Bir evleri öldürüp getirdi. Onday onday bulmasa, şında da anşılıktın diye sanmışlar. Eşin şakırganına yendi közün çetken şıkar. Kırık jıl kırgın bolsa da ajalda ölet degen. Yendi közüm jetti. Şayban şahtın bir barmağı bugül eken koy. Ja. Kapalanma Janibek. Bugün ekibimizge jan olacağım. Jör.